Шымкент қалалық нөмірі бірінші клиникалық ауруханадан жекеменшікке өткен зертхана қызметкерлері айлықтарының екі есеге азайып кеткеніне наразы. Айтуларынша, екі ай бұрын науқастардың қанына жедел анализ жасайтын лаборатория Атырау Сұңқар атты серіктестікке өтіпті. Бұрын 180-220 мыңның арасында жала қалып жүрген лаборанттардың қолдарына соңғы айда 60-90 мың арасында айлық тиген. Бұл неге бұндай болды деген едік, сағаттарың 800 теңгеден есептелді деді. Сонда түсінбей қалдық, біздің стажымыз қайда, категориямыз қайда, ночной надбавкаларымыз, праздничныйлеріміз қайда. Сіздер осындай частный клиникаға өтесіздер, барлығы дұрыс болады деді. Ешкім бізге келіп 40% айлық аласыңдар деп ешкім айтқан жоқ. Былай қарасаңыз, біздің қаз 40%-ке жетіп тұр. Сонда біздің бала шағамыз жоқ па, жұрт қатарлы киінбейді ма балдарымыз, ішпейміз ба, жемейміз ба сонда? Қазір қымбатшылық. Зертханада бұрын жалпы саны 40-тан аса қызметкері болыпты, ал қазір лаборант саны 30-ға азайыпты. Жиналғандар оларды жекенің қолына өткеннен кейін кетіп қалғандарын айтады. Ал нөмірі бірінші клиникалық аурухананың басшылығы мәжбүрлі түрде жұмыстан кетуге арыз жаздырған көрінеді. Ал жекенің қолына өткізу себебін былай түсіндірген екен. Бізде енді жығып беріп отыр ол кім бас дәрігер, горздрав. Бізді якобы лабораторияның реактивтері өте қымбат. Біз сендерді обеспечить ете алмаймыз. Бізде государствада ондай ақша жоқ, больница қарыз бітпейтін, өз неше жылдан бері сол айтатын уәждері бізге жаңағы угроза жасай бастады. Сол егер қол қоймасаңдар, мінеземелеріңді теріс мінездеме беремін, жұмысқа алғызбай қоямын Сұңқар клиникасына деген сияқты статьямен уволить етемін. Мен қазір менің балансымда оған мен нем правам бар деген сияқты урозалар болды бізге Қоқан Лоққа. Содан кейін енді біз қорыққанымыздан жазып бердік. Жалақының жартысынан қағылғандар денсаулық сақтау басқармасына арыз жазған екен. Басқарма тексеру жүргізіп кемгетіктер анықталған соң аурухана мен Атырау Сұңқар арасында келісімшарт бұзылсын деп ұсыныс жіберген. Ал зертхана қызметкерлері болса өзін қуаныш деп таныстырған басшы қысқа мерзімде арыздарыңды алыңдар, әйтпесе шеттеріңнен жұмыстан шығарамын дегенін айтады. Ашынған бір топ қызметкер аурухана алдына келіп, жеке мекеменің басшысының шығуын талап етті. Алайда Атырау Сұңқар жауапкершілігі шектеулі серіктестігінен ешкім келмеді. Вот представитель, который сказала, приеду через 15 минут. Салтанат Оразалиевна, да. Аурухана алдына жиналғандар бұрынғы басшылары Абылай Донбайдың да шығуын талап етті, бірақ оны жұмыс орнынан таба алмады. Қол астындағыларының айтуынша ота жасауға кеткен екен. Яғни олардан еш мардымсыз жауап ала алмадық, тек түстен кейін ғана оның орынбасары түсінік беруге келісті. Атырау Сұңқармен келісімшартты бұзуға тура келіп жатыр. Келіп жатқан себебі біріншіден жұмысшылары разылығын білдіріп жатыр, наразылықтарын білдіріп жатыр. Екіншіден біз өзімізде жаңағы медицина жағынан анализдерін бәрі оқсілерден келу керек қой бізге. Оның бәрі орынды болмай атыр. Біраз анализдер орнына келмей атыр. Алайда обаста лабораторияны жекеменшікке өткізудің қандай қажеттілігі болғанын түсіндіретін жан табылмады. Ал аурухана өкілдері келісім шарттағы талаптар орындалмады деп барлық кінәні жекеменшік мекемеге асыра салды. Ал лаборант қызметкерлері бүгін жұмысқа орналасуға арыз жазып, бірер күнде қайта аурухана қызметкері атанатын болды. Ешқайсысы жұмыстан шеттетілмей бұрынғы жалақылары орнына келеді деп сендірді аурухана басшылығы. Атырау Сұңқар мекемесімен келісім шартты бұзуда заңгерлер қолға алды.